Атырау облысында тағы да қамыс өртенді. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері 7 күннен бері қызыл жалынмен арпалысып жатыр. Қамыс өскен алқап батпақты болғандықтан арнайы техника бара алмайды. Сондықтан өрт сөндірушілер аумаққа жая өтіп, қарапайым құрылғылардың көмегімен қайрат қылуда. Қазақстан ғарыш сапары ұлттық компаниясының акционерлік қоғамы ғарыштан түсірген суреттерде 1500 гектардан астам жердің отқа оранғанын көруге болады. Қазір өртенген алқапта 18 өрт сөндіруші жұмыс істеп жатыр. Өрт ошағы елді мекеннен қашық болғандықтан адамдарға қауіп жоқ.